Ақмола облысында биыл мектепке жол акциясы аясында 20 мыңнан астам балаға оқуға қажетті құрал жабдықтар сатып әперілді. Бұл мақсатқа 823 миллион теңге жұмсалды. Игі шараға жергілікті кәсіпкерлер мен этномәдени бірлестіктер де атсалысып жатыр. Достық үйінде өткен шара барысында түрлі этнос өкілдері оқушыларға базарлық жасап, оқу құралдарын үлестірді. Әсіресе акция аясында тұрмысы төмен және көпбалалы отбасыларға баса көңіл бөлінген. Менің 6 балам бар, оның 3 мектепке барады, әрине оңай емес, 3 баланы киіндіріп. Енді қолымыздан келгенше алып атырмыз. Сосын бүгін Қазақстан халық ассамблеясы көмек беріп атыр екен осындай жобаға. Алғысым шексіз. Қазір таңда міне 50-ден астам біз балаларға жаңағы мектеп құралдарын табыстадық. Және де бұл шара жалғасады. Негізінен осымен қоса тағы да этномәдени бірлестіктер акцияны қолдап, осы өз көмектерін беретін болады.